Сәлем достар, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мұғалімдердің телефонында болу керек 5 приложениямен таныстыратын боламын. Ал онда кеттік, видеоны соңына дейін көріңіздер, қызықты ақпараттармен сіздермен бөлісетін телефонда болу керек алғашқы приложение, ол Pinterest деп аталады. Pinterest приложениясын сіз телефоныңызға жүктеп алып, ол жерде түрлі worksheetsтерді, түрлі көрнекіліктерді тауып, сабағыңызда қолдана беруіңізге болады. Worksheetsтерді, көрнекіліктерді, жалпы барлық басқа да тақырыпта, әртүрлі мыңдаған тақырыпта суреттерді осы Pinterest приложениясынан таба аласыз. Pinterest приложениясымен қалай жұмыс жасау керек, ол жердегі суреттерді, көрнекіліктерді, worksheetsтерді қалай жүктеп алып жұмыс жасау керектігі туралы менің YouTube каналымда видео бар, соны көрсеңіздер болады. Мұғалімдердің телефонында болу керек екінші приложение, ол план деп аталады. Өзінің аты айтып тұрғандай, жоспарларыңызды осы жерге сақтап қоясыз. Бірақ қандай жоспар? Сабақ жоспарларыңызды, сабақ расписанияңызды приложениеға жазып қойсаңыз болады. Блокнотқа немесе басқа дәптерге жазып қоятын болсаңыз, оны бір сумкаңыздан ұмыт кетесіз, үйде ұмыт кетесіз, мектепте ұмыт кетесіз. Ал телефон үнемі қасыңызда жүргендіктен сабақ кестесін ешқандай ұмытпайтындай етіп, осы жерге жазып қойып, қарап, көріп жүре берсеңіз болады. Сабақтарыңыздың кестесін ретімен жазып қоясыз. Түрлі түстерінде сақтап қойсаңыз болады. Қай жерде болатынын, қай сыныпта, қай кабинетте болатындығына дейін барлық анықтамаларын осы жерге жазып қоя аласыз. Ал енді үшінші приложениямыз, ол Notability деп аталады. Өзінің аты айтып тұрғандай, бұл жерде өзіңіздің жоспарларыңызды сақтап қоюыңызға болады, яғни түртіп отыруыңызға болады. Қалам мынау деген немесе кейде бір идея келіп қалады, осы Notability приложениясына сразу жазып қойып түртіп отыра аласыз. Қолмен жазсаңыз да болады, телефоныңыздағы клавиштермен жазсаңыз да болады, қалай жазсаңыз да осы жерге керемет етіп жазып сақтап қоя аласыз. Бұл телефоныңызда үнемі тұратын болады. Келесі біздің приложениямыз, ол Canva приложениясы. Canva туралы мен алдыңғы видеоларымда айтқан болатынмын. Canva мен қалай презентация жасау керектігі туралы айтқан болатынмын. Осы ларынан YouTube-тан тауып алып көрсеңіздер болады. Жалпы Canva-ны сіз ноутбуктан да, телефоннан да қолдануға болады. Ноутбуктан жасаған жұмысыңызды телефонмен жалғастыруға, телефонмен жасаған жұмысыңызды ноутбукпен жалғастыруыңызға болады. Қолдану өте оңай. Ол жерде түрлі презентациялар, worksheetстар, PDF кітапшалары, даже тойға шақыру қағаздар барлығын осы жерден жасай беруіңізге болады. Инстаграмда нелерде көріп жүрген боларсыздар, көрнекіліктер, түрлі көрнекіліктерді ұстаздар жасап сатып жатыр. Осы көрнекіліктер барлығын сіз өзіңіз осы Canva приложениясымен жасауыңызға болады. Егер осы видеоға көп лайк келетін болса, немесе көрнекіліктерді қалай жасауға болатындығы туралы білгіңіз келсе, осы видеоның астына жазыңыз, яғни көрнекіліктерді қалай жасауға болатындығын білгім келеді деп жазатын болсаңыз, егер көп комментарийлер, көп лайк келетін болса, мен келесі видеоларымда осы Canva приложениясымен қалай көрнекіліктерді мықты етіп жасауға болатындығы туралы айтатын боламын. Соңғы приложениямыз, ол Яндекс.Диск деп аталады. Яндекс.Диск мен өзім 8-9 жылдан бері қолданамын. Қолдану өте оңай. Білесіздер, флешканы, USB флешканы. USB флешканы бір ноутбуктан бір ноутбукқа салған кезде ішіне вирус кіріп, ішіндегі мәліметтеріңіз өшіп кетуі мүмкін. Яндекс.Дискта сіздің электронный флешкаңыз сияқты өшпейді. Егер пароліңізді ұмытып қалмасаңыз, барлық жерде қолдана беруіңізге болады. Ол жерге документтеріңізді, суреттеріңізді барлығын сақтап қойып, жылдар бойына сол жерге қолдана беруіңізге болады. Ол жерде әр жылы белгілі бір мөлшерде сізге мегабайт сыйлап тұрады осы Яндекс. Соны өзіңізге жүктеп алып, қалағаныңызша документтеріңізді, суреттеріңізді сол жерге сақтап қоя аласыз. Ең мықты флешка, электронды флешка деп айтуға болады. Өте жақсы приложение. Осыны жұмыс жасауды үйреніп алсаңыздар, сіздердің жұмыстарыңызды жеңілдететін болады. Осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Сіздерге пайдалы болса, видеоға лайк басып, астына комментарий қалдырыңыздар, және өздеріңіздің достарыңызбен, әріптестеріңізбен бөліссеңіздер, өте қуанышты боламын. Сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астына күтемін. Инстаграм каналыма жазылыңыздар, сол жерге директіне жазсаңыздар болады. Барлық сұрақтарыңызға жауап беретін боламын. Көріскенше сау болыңыздар.